берілген жол белгілері ненің жақындағанын ескертеді. Бұл жағдайда сізге мына көрсетіліп тұрған белгі, бұл сізге шлагбауммен қамтылмаған екі және одан да көп жолда темір жол өтпеліне жақындағаныңыз туралы хабарлайды. Егер мына жерде осы мына жоғарыдағы X дейміз ғой, сол белгінің өзі ғана тұрса, ол кезде шлагбауммен қамтылмаған бір жолды темір жолға жақындағаныңыз туралы ескертеді. Бұл осы сұрақтар автоцонда сіз экзамен тапсырған кезде келеді. Толық ескерту белгілерін қарастырып, түсініп, әр белгінің мағынасын түсініп алсаңыз, сізге ешқандай қиыншылық тудыртпайды. Келесі жағдайды қарастырсаңыз, бұл жерде берілген белгілердің қайсы елді мекендерден тыс жерде орнатылған кезде қайталанады. Елді мекеннен тыс жерде орнатылған кезде қауіптілікті ескерту үшін сізге 6 белгі қайталанып қойылады. Бірінші белгі 150-300 метр алдын ала. Және сол қауіпке жақындаған кезде дәл сонда екінші белгі қайталанып қойылады. Мына сұрақта бірінші және екінші белгілер елді мекеннен тыс орнатылған кезде қайталанып қойылады. Бірінші белгі шлагбауммен қамтылған темір жол деген белгі, екінші белгі шлагбауммен қамтылмаған темір жол өтпесі деген белгі. Келесі сұраққа көшсек, елді мекендерден тыс жерден берілген жол белгісі қауіпті учаскенің басталуына дейін қандай аралықта орнатылады? Елді мекеннен тыс барлық ескерту белгілері 150-300 метр аралықта орнатылады. Мына көрсетіліп тұрған белгіміз қауіптілікті көрсетіп тұр. Берілген жол белгісінің астындағы тақтайшасы нені көрсетеді дейді. Бұл жерде сізге қауіпті бұрылыстар туралы айтып тұр. Белгінің төменіндегі қосымша тақтайша сізге арақашықтық туралы хабарлайды. Белгіден қауіпті учаскенің басталуына дейінгі арақашықтық 300 метр дегеніміз. Келесі сұрақты қараңыз. Көтерілудің тікелей алдында берілген белгі орнатыла ала ма дейді. Мына белгі, көтерілу деген белгі, тік өрлеу. Осы белгі тағы да орнатыла ала ма дейді. Тағы да көтерілу болатын болса. Әрине орнатылады. Егер түсу мен көтерілу бірінен кейін бірі болса. Яғни сіз көтерілесіз, тік өрлеуге одан кейін түсесіз, қайтадан тік өрлеу басталатын болса, осы белгі сол тік өрлеудің алдында орнатылады. Келесі жағдайды қарастырайық. Берілген белгілердің қайсы бір жақты жүру жолына өту деп аталады. Мына белгілердің барлығын атап өтейік. Бірінші белгі бір жақты жүру жолына өту деген, екінші белгі бір жақты жүру жолы деген, үшінші белгі оңға ғана бұрылыс, төртінші белгі ол белгілі бір белгінің қолданылатын аймағы. Яғни бірінші белгі тек. Келесі жағдайды қарап өтейік. Қай жол белгілері тікелей қиылыс алдында орнатылады? Әрине, үшінші белгі.